Қайырлы күн, құрметті көрермен, сіздермен бірге мен Диас Елемес, назарларыңызға Шар Айна ақпараттар агенттігі бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Жасыл желекті жою қашан тоқталады? Қарағандылық белсенді Нүркен Әбдіров даңғылындағы ағаштардың жөнсіз оталып жатқанына куә болды. Қарағандылық суретші, деректі кинорежиссер Иван Рясков өзінің «Шырдак» фильмін ұсынуға Италиядағы халықаралық «Рам» фестиваліне шақырылды. Жеңімпаздар елге оралды. Бүгін таңертен Азия ойындарының үш қола жүлдегері Қарағандыға оралды. Қызыл жалыннан қашып құтыламын деген жігіт үшінші қабаттың терезесінен секірді. Мұның бәрі бейсенбі күні кешкісін автосервис ғимаратының ішінде өрт тұтанудан басталды. Ермеков 94-те екі көшесінде 5-ші қазан күні Автобамонт автосервисінің үш қабатты ғимаратында өрт басталды. Кейінірек оның ішінде орналасқан CI кафесі өртеніп кеткені белгілі болды. Өрт кезінде кафеде 1999 жылғы жас жігіт болды. Ол қызылы жалын ораған ғимараттың ішінде қалудан қорқып, 3-ші қабаттың терезесіне секірді. Қуанышқа орай жас азамат ешқандай зақым алған жоқ. Оған бірден медициналық көмек көрсетіп үйіне жіберді. Төтенше жағдай департаментінің баспасөз қызметі қазір өрттің себебін анықтап жатқанын хабарлады. Біз келгенде ғимараттың жалпы ауданы 50 квадрат метрде өрт болды. Бір адам жарақат алған, басқа зардап шеккендер жоқ. Өрт түнгі 22:08 уақытында сөндірілді. Оған 5 техника мен жеке құрамның 19 адамы жұмылдырылды. Қарағандылық белсенді Нүркен Әбдіров даңғылындағы ағаштардың жөнсіз оталып жатқанына куә болды. Талдардың түбі толығымен кесілген, ал қолына арастыған азамат оқиға орнынан ізін суытқан. Парковка есть с одной стороны. Сейчас делают парковку для второй стороны. Это же видно, для чего уничтожаются эти деревья. Для того, чтобы, знаете, сделать хорошо вот этому хозяину этого заведения, чтобы он ставил машины. Галина Пак таңертен өзі тұратын Нүркен Әбдіров даңғылында кездейсоқ жасыл желекке қатысты жөнсіздікті аңғарған. Ағаш кесетін араның шуы мен адамдардың қарбаласы күмән тудырып оқиғаны өз көзімен көруге бекінген. Ал оқиға орнына жеткенде оталған ағаштарды көріп шошиды. Қолына арасын ұстағандар біз жұмысшылармыз, барлығы заңды рұқсат бар деген. Бұл жағдайдан кейін қарағандылық белсенді арнайы қызмет пен журналистерді шақырды. Олар келгенше бригада өз құралдарын жинап оқиға орнына жоқ болған. Вот не скоро будет 80 лет. Жақында мен 80-ге келемін. Бұл ағаштарды біз өз қолымызбен ондаған жылдар бұрын отырғыздық. Біз қаланың жасыл болғанын және халықтың таза ауа мен тыныс алуын қаладық. Біз барлығын халық үшін, қаланы әдемі ету үшін жасадық. Сіздер жойып жатырсыздар. Бұл қылмыс. Аудан әкімдігі тексеру орнына барғандарын және онда заңсыз кесілген бір ағаштың табылғанын хабарлады. Жасыл желекті тексеру актісі жасалып, учаскелік полиция шақырылды. Әзірге олар бұл істі кім жасағанын анықтаған жоқпыз дейді. Ағаштарды кесуге рұқсат берілмеді. Қазіргі уақытта құжаттар дайындалып жатыр. Қазіргі таңда барлық материалдар полиция қызметкерлеріне беріледі. Бұл мәселені біз бақылауға алдық. Сіздер әрқашан ағаштарды кесуге рұқсат бермейміз деп айтасыздар, бірақ олар неге кеседі? Халық қалада болып жатқан бейбіреттікке наразы, жасыл кеңістікті жоюды тоқтатыңыздар. Диас Елемес, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна. Сапасыз жұмыс, жемқорлықтың жоғары деңгейі және бәсекелестіктің болмауы. 2029 жылға қарай нашар жолдар мәселесін шешу қажет. Бұл міндетті президент Қазақстан халқына жолдауында айтты. Көлік-логистикалық саланы дамыту жайлы да ескерілді. Бұл сала ел экономикасы дамуының қозғаушы күштерінің біріне айналуы тиіс. Бүгінде қоғам қайраткерлері мен ғалымдар жүктелген міндеттерді жүзеге асыру үшін өз ұсыныстарын білдіруде. 2029 жылға дейін Қазақстанда 4000 шақырымнан астам жолға күрделі жөндеу жүргізу қажет. Атқарылған жұмыстарға бақылау да күшейтілмек. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында бұл мәселе бойынша жаңа нормативтік құқықтық актілерді қабылдау қажеттігін атап өтті. Нәтижесінде біздің еліміз Еуразиядағы негізгі транзиттік хаб ретіндегі ұстанымын нығайтып, сайып келгенде толыққанды көлік-логистикалық державаға айналуы тиіс. Жолдардың уақытылы салынуы, жол құрылысына инвестициялардың тартылуы, жалпы жолдардың сапасының
жолдардың саналы түрде кеңею, өйткені жаңа айтып өтті, біз транспортты хабқа айналымыз керек. Хаб деген осы жердегі ірі ойыншыға айналымыз керек. Және де ерсілі-қарсылы ағылып өтіп жатқан транс шекаралық дәліздердегі біздің өзіміздің отанды ұтатын тұстарымыз көп болу керек. Сондықтан мен ойлаймын, бұл айтылған мәселелер алдағы уақытта іске асса өзінің жоғарғы жемісін береді деп ойлаймын. Жұмыстың уақытылы және сапасыз жүргізілуі жемқорлықтың жоғары деңгейі мен бәсекелестіктің төмендігі, ал бұл келеңсіздік жол сапасына қатысты басты проблема болып табылады. Қалай дегенмен осынау саланы дамыту стратегиялық міндет, деп атап өтті президент өз жолдауында. Ғылыми қауымдастық өкілдері көлік логистикалық дамуды жақсартудың бүгінде нұсқаларын ұсынуда. Біз көлік логистика саласын дамытуға өз үлесімізді қосып жатырмыз. Өйткені мемлекет басшысы өз жолдауында логистиканы дамытуда мультимодальды орталық құру қажеттігін, контейнерлі терминалдар жасақтау керектігін айтты. Ал мұның барлығы біздің ғылыми ізденісіміз, зерттеу жұмыстарымызға негізделген. Көлік логистика секторының жалпы ішкі өнімі құрылымындағы үлесі алдағы жылда кемінде 9%-ға жетуі тиіс. Бұл үшін саланы тиімді басқаруды қамтамасыз ету принципі маңызды. Тіпті мемлекет басшысының жарлығымен тиісті көлік министрлігі құрылды. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Ақтоғай өңірінің тұрғындарын жол жөндеу, бос тұрған көпқабатты үйлерді қалпына келтіру және басқа да бірқатар мәселелер алаңдатып отыр. Аймақ басшысы азаматтарды жеке қабылдау үшін Шашубай кентіне келді. Халық жолдаған сауалдардың басым бөлігі әлеуметтік және тұрғын үй коммуналдық саласына қатысты болды. Ақтоғай ауданы тұрғындары облыс әкімімен жүздесіп көкейтесті мәселелерін жолдады. Шашубай кентінде клубқа өңір басшысымен қоса облыстық басқарма басшылары да арнайы барды. Шашубай жұртшылығы облыс әкімінің біздің кентке келуін алғаш көріп отырмыз деді. Тұрғындар кенттегі әлеуметтің әлеуетін жақсарту мәселесін билік назарына алса дейді. Мәселен, бұл аумақта дәрігер тапшы екен. Бізге жас білікті терапевттер, хирургтар, окулисттер және басқа да мамандар қажет дейді. Біздің ауылға дәрігерлер керек. Бізде қазіргі осы бүгінгі таңда екі ақ дәрігеріміз бар. Біреуі балалар дәрігері, оқсы қаланыкі бізге келіп жасайды график бойынша. Екіншісі өзіміздің терапевт дәрігеріміз, осы ауылдың адамы, пәленбай жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан, бірақ уже зейнетте 75-тен асқан адам врач болып отыр. Жақсы және де жас мамандар керек бізге. Біз мына өмірмен бірге жүруіміз керек. Айтады ғой, заманыңа қарай бөрігіңді ки деп. Қазіргі заманда бізге уже жаңағы емдеу жолы да басқа болу керек. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысы жаңа жылға дейін терапевт дәрігер мәселесі шешілетінін айтқан. Халықты толғандыратын тағы бір жағдай көп жылдардан бері бос тұрған көп қабатты үйлерді қалпына келтіру жұмысы. Үйлер қалпына келсе, тұрғын көбейеді, ауыл өседі дейді тұрғылықты жеріне жанашыр белсенді халық. Мына совет үкіметі бұзылған кезде біздің мына қираған үйлерді көтеру керек. Жаңағы жылу әкелу керек біздің ауылға. Біздің мына жаңа отырған әкімімізге көмек болу керек, қаржы жағынан, о жағында сөйлесейін деп тұрым. Бізге ауылға ауданнан, облыстан қаржы бөліп, осы мына 4-5 қабатты үйіміз тезірек көтерілсе екен деген. Үйлер көтерілсе, біздің ауыл өседі. Ауыл өссе, адам көбейеді. Шашубайлықтар иесіз электр желілер жайында да мәселе қозғады. Кент әкімі Нариман Маңғышев қазір тоқ желілерін коммуналдық меншікке өткізіп жатқанын хабарлады. Осындай келелі мәселелердің бір шамасы назарға алынды. Жалпы ауыл аймақтағы жылдар бойы жинақталған проблемаларды шешу жолында мұндай жылжымалы кездесулер қажет дейді көпшілік. Облыс әкімінде ең бірінші біз алғысымызды айтып жатырмыз, себебі бұл кісі халықпен осындай мүмкіндік туғызып жатқанда. Халықпен жеке қабылдап мүмкіндік. Мен өзім үш мәселемен келдім. Бірінші мәселем жаңағы бүгінгі күнде өзекті болып тұрған нан бағасы. Нанның бағасы 40 теңгеге өсті бірінен бастап, бірінші қазаннан бастап. Сонымен қоса енді оны бізде бидай бағасымен өсуіне жаңағы қоймадағы несіне байланысты түсіндіріп жатыр ғой десек те, алайда осымен қосылып бірнеше коммуналдық саланың
бағасы өсіп тұр, және сүт өнімдерінің бағасы өсіп отыр. Кентте балалардың ойын алаңы жоқ екендігі, ескірген ойын алаңдары жаңартылмай отырғандығы да сөз болды. Бұрындары орталық жылу жүйесі болған көшелерді, сондағы жер үйлерді орталықтанған жылуға қосса деген ұсыныс өтініште жолданды. Қоғамдық қабылдауда айтылған барлық сұрақтар ескерусіз қалмайды, дейді шенеуніктер. Олар бойынша іс-қимыл жоспары әзірленіп, қандай да шешім қабылданған жайлы тұрғындарды хабардар етпек. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Өзгенің мүлкін қолды ету қылмыстары азаймай тұр. Жалпы облыс аумағында тіркелген қылмысты оқиғалардың көрсеткіші бойынша ұрлық қарлық деңгейі 33%-дан жоғары. Құқық бұзушылықтардың алдын алу жөніндегі ведомство аралық комиссияның кезектен тыс отырысында осы мәселелер қарастырылды. Қоғамдық қауіпсіздік мәселесі азаматтарымыздың амандығы мен хал ахуалы қашандағыдай алғаш орындағы міндеттердің бірі. Жалпы қылмыстық көрсеткіштер санатында өзгенің мүлкін өңгеріп әкету, біреудің затына қол салу яки ұрлық қарлық қылмысы аз емес. Мәселен, белгіленген мерзімде жалпы 6000 қылмыстық құқық бұзушылық оқиғалар тіркелген, оның 2216 қылмысы ұрлыққа қатысты екен. Дейтұрғанмен былтырғы жылға қарағанда биылдың 8 айында ұрлық саны 25.6%-ға кеміген дейді. Жалпы ұрлықтар қатарында пәтерді тонау, қалта ұрлығы, телефонды қолды ету, автокөлік бөлшектерін қолды ету, ал ауылдық жерлерде мал ұрлау бойынша 25 дерек тіркелді. Түн баласында пәтер тонау немесе жеке мүлікті қолды ету фактілері көп жағдайда қараңғы аумақтарда, жарық шамдары орнатылмаған жерлерде орын алуда. Тас қараңғы аулаларда автокөлікті тонау, айдап әкету заңсыздықтары да тіркеледі. Мәселен, биылдың 8 айында 72 темір тұлпар қолды болыпты, ал пәтер тонауға қатысты 554 оқиға тіркелді. Көше аумақтарының тиісінше жарықтанбауы сол маңайдағы бейнекамералардағы көріністі нақтылап көруге де кедергі келтіруде, деді полиция департаментінің өкілі. Мал ұрлығы да алаңдатарлық жағдайда. Ол жерде бәрін полицияға немесе акимат кінәлі деп айтуға болмайды, өйткені білеміз, ауылды өстіп бәріміз малын жібереді. Содан кейін барып ұмытады, ұмытқанда әйтеуір жайылып жүр, ан жақта жүр, мұн жақта жүр, не қасқыр, не ұрлайды. Сондықтан осы жағынан қарау керек. Ең бірінші мәселе мына Ақтоғай ауданы. Малды бақпау салдарынан иесіз малды барымталап кетеді, дейді. Мәселен, Ақтоғай ауданында 7 мал ұрлығы тіркеліпті. Әбиір болып 6 ұрлық ашылған. Осы ұрлықтарға қатысы бар. 4 адамнан жасақталған қылмыстық топтың қаскөйлік ісі әшкереленді. Бақпаса мал кетеді, демекші әкім қараларға елді мекендерде халықпен жеке мүлікті сақтау бағытында жұмыс жүргізіп, сақтық шараларын қолға алу қажеттігі тапсырылды. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандылық суретші режиссер Иван Рясков өзінің «Шердак» фильмін ұсынуға Италиядағы халықаралық Ран фестиваліне шақырылды. Қысқа метражды таспада мәдени құндылықтың жойылу мәселесі, жаһанданудың шағын этностарға әсері зерттеліп, Орталық Азия халықтарының материалдық емес мәдени мұрасын сақтау мәселелер көтеріледі. Иван фестивальге сапарын арт-перформансқа айналдыруға шешім қабылдады. Және бір аптаға жуық уақыт бойы бүкіл Еуропа арқылы итальяндық Реверетаға барады. Всем привет вообще. Вообще всему миру. Меня зовут Иван Рясков. Я своим ходом буду добираться до кинофестиваля в Италии. Бұл бейне жазбада қарағандылық суретші, сондай-ақ деректі кинорежиссер Иван Рясков Берлинді аралап жүр. Бұл оның Европа бойынша Италияға сапарының бір бөлігі. Себебі Иван биылғы жылы Равереттон мен халықаралық фестивальде өз режиссерлық еткен «Шырдақ» фильмін ұсынуға шақырылды. Утром я на региональных поездах поеду. Таңертең мен аймақтық поездбен Мюнхен қаласына барам. Содан соң автобуспен Австрия арқылы өтіп, кинофестивальға жетем. Ол жақта Орталық Азияның Қырғызстанның мәдени мұрасы таспаланған «Шырдақ» киносын ұсынамын. Жыл сайын РЭМ фестивалі археологиялық зерттеулер, сондай-ақ материалдық және материалдық емес, мәдени мұралар, шалғай жерлер, ескерткіштер, халық, мәдениеттер мен дәстүрлер туралы ең соңғы және әсерлі деректі фильмдер ұсынады. Иванның өзі Қарағандыда дүниеге келген. Бұзақылыққа байланысты ол бастауыш сыныптарда 6 мектепті ауыстырды. Ол Суворов мектебінде тәрбиеленген, содан кейін әскерде қызмет етті. Музыкалық топтарда ойнады. 2013 жылы ол 2 номинация бойынша 2 жұмысымен жергілікті кинофестивальді жеңіп алды. Алматыға көшіп келіп, Қазақ фильмінде оператордың көмекшісі болып жұмыс істеді. Сонымен қатар ол клиптер мен қысқа метражды фильмдер түсірді.
3 рет үміткер және 1 рет 48 сағатта түсіру байқауының лауреаты Иванның фестивальге сапары да ерекше болып табылады. Ол Италияға поездармен және саяхаттап барады. Фильм туралы әңгімелесу және сапар туралы әсерлермен бөлісу үшін эскиздер түсіреді. В городе Роверетто, район Таулы аймақта орналасқан Роверетто қаласы Трентино ауданында Австрия елінің маңында орналасқан жерге бара жатырмын. Ол жаққа мен қырғыз халқының материалдық емес мәдени мұрасы туралы фильм ұсынуға барам. Тек ол ғана емес, Орталық Азияның көшпенділеріне бәрімізге қатысты. Иван кейіпкерлерінің әңгімелері фестиваль көрермендеріне ғана емес, бұрын Vogue сән журналының беттерінде де пайда болды. Бірақ сапарға әлі де интернетте жинауға тура келді. Мне не выдавали денег на поездку, чтобы... Маған бұл сапарға бару үшін ешқандай қаражат бөлінбет, берілмет. Содан соң өз күшімен, оқырмандарымның күшімен барамын деп шештім. Содан соң маған Aviasales қол үшін созып жол ақымды төлеп берді. Сүйікті Қарағанды қаласынан бір режиссер саяхатқа шығамын дегенде, біз бірден осы шешімге қолдаймыз деп келдік. Өйткені Aviasales KZ арзан әуе билеттері жүйесі болмаса, кім билеттермен айналысады. Бірақ шынымды айтсан, бізге әрқашанда осы Қазақстаннан шыққандарында авторларды қолдау өте маңызды. Біз оған өте қатты тырысамыз. Ал Иван мен осы әңгіме ең соңғы әңгіме емес деп үміттенемін. Фестивальге сапарынан Иван Моудруви жанрында тағы бір картинаны салуды жоспарлап отыр. Және бұл үшін жеткілікті материал бар екені анық. Ерке Ғалибек Пулат, Жандос Бақтулы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Туған жері чемпиондарды құрметпен қарсы алды. Бүгін таңертең Азия ойындарының үш қола жүлдегері Қарағандыға оралды. Оларды біздің түсірі тобымыз әуежайдан күтіп алды, толығырақ келесі сюжетте. Ән шырқалып, құттықтаулар жазылған плакаттар, гүлдер мен сыйлықтар. Қола жүлдемен оралғандарды осылай қарсы алды. Туған еліне оралған спортшылар Азияда ойындары олардың физикалық және моральдық мүмкіндіктері үшін өте күрделі сынақ болған. Ал Аделина кедергіден жүгіру санатындағы спортшы. Титул үшін белдесуге ол Бахрейн мен Үндістаннан келген қатысушыларға жол беріп, алғашқы екі орыннан айырылды. Аделинаның айтуынша басты артықшылық қарсыластарының физикалық дайындығы болды. Ол болашақта осыған көңіл бөлуді жоспарлап отыр. Это были, наверное, самые сложные соревнования в моей жизни. Біз өз қателіктерімізді түсіндік, жақсарту керек тұстарымыз бар. Жылдамдық пен тәсілдерімізді шыңдау керек. Біз қарсыластарым ірі денелі, мен ғана нәзік болдым. Барынша дайындықты арттыру керектігін білдім. Спортшыға барынша төзім керек. Жеңіл атлетика маған ұнайды. Жерлестеріміздің тағы бірі қола жүлдегер Кирилл Тубаев болды. Ол жекелей сында Қытай мен Өзбекстанға жол берді. Спортшының пікірінше табысқа жетудің басты кілті қарсыластарының басымдығына қарамастан медальді алуға көмектескен тактика болған. Артем Саркисян семсерлесуден соңғы 13 жылда қол жеткізген алғашқы қола жүлдегер иесі. Артем айтқандай, бұл олардың командасы үшін үлкен жетістік және алтынға алғашқы қадам. Қазіргі таңда спортшылар Парижде өтетін Олимпиада ойындарына қатысуға жолдам алмақшы. Қарағандылықтар жерлестерімізге сәттілік тілейді. Жарылғап Жағыпар, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Апталыға орай болжауын айтатын Сабина Ақтөре қызына сөз кезегін беремін. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар. Армысыз көрермен, студияда Сабина Ақтөре қызы. Ауарайының демеушісі номер 15-ші емхана. Жаңа клиенттерді қуана қабылдап, сіздердің денсаулықтарыңыз үшін қызмет қыламыз. Осы демалыс күндері Қарағандыда жылы ауа райы күтілуде. Күндізгі уақытта термометрдің бағандары плюс 16 градусқа дейін көтеріледі. Түнде ауа температурасы 5 градусқа дейін төмендейді. Оңтүстік батыс жел 11 метр секундына. Атмосфералық қысым 714 мм сынап бағанасын құрайды. Келесі аптада температураның өзгеруі күтілуде. Аптаның бірінші жартысында ауа температурасы плюс 21 градусқа дейін көтеріледі. Бірақ аптаның екінші жартысында ауа температурасы күндіз плюс 11 градусқа дейін төмендейді.
Кешкі уақытта термометрлердің бағандары 10 градус жылуды көрсетеді. Солтүстік батысқа ауысатын оңтүстік шығыс жел 13 метр секундына. Атмосфералық қысымның орташа көрсеткіші 713 миллиметр сынап бағанасын құрайды. Ауа райы демеушісі номер 15-ші емхана сізге кез келген ауа райында зор денсаулық пен жақсы көңіл кетілейді. 5-ші арнамен бірге болыңыз. Құрметті қарағандылықтар, номер 15-ші емханада тұрғындарды тұрақты немесе уақытша тұрғылықты жері бойынша тіркеу жүргізетін жыл сайынғы науқан басталды. Қабылдауды жалпы тәжірибелік дәрігерлер, терапевтер, педиатрлар және барлық қажетті профильдегі басқа мамандар жүргізеді. Диспансерлік және скринингтік кабинеттер, күндізгі стационар жұмыс істейді. Амбулаторлық хирургия және эндоскопиялық орталықтар бар. Емхана соңғы үлгідегі құрал-жабдықтармен қамтылған. Оның ішінде МРТ және КТ аппараттары бар. Әйелдер денсаулығы бөлімі, отбасын жоспарлау кабинеті бар. Емханада бірегей медициналық зертхана жұмыс жасайды. Тіркеу науқаны 15-ші қыркүйектен 15-ші қарашаға дейін жалғасады.